сөйлесулерді бардырамыз. Эфирда «Буйратлар» деген информация музыкалық программа. Ярық юлдыздай саға қарайман, юлдызым деп мен сені санайман. Узақ түрлерде ұйқы табалыма, сені ойлайма, сені ойлайма. Бейік сен тұрмай, түші қолыма, сөйімді сезіп, келші яныма. Ялғызым деп мені айтайым саға, білерсің сонда қалай сен бама. Алыстасын тұрып, азапларға салып, неге айтшы бек қинайсың. Ойлай, ойлай арып, күндір ялғыз қалып, есімнен сен ештаймайсың. Гүлі баларым, таза ойларым, сені сүйдім, мен дарманым. Гүлі баларым, менім сырларым, ет алмаған сен амалым. Сіз «Буйратлар» деген информация музыкалық программады тыңлайсыз. Бүгін біз сізге аяулы радио тыңлаушылар Сөйін Қапаевтың «Тойға барсаң тойып бар» деген мақаласы естіріп кетпеге сүйеміз. Тойға барсаң тойып бар. Бұтақпақты бізге атайлар босына қалдырып кеткен жоқлар. Оның үйкөн мәнесі бар. Тойға барғанда астан, ішкеден өзіңді тыйып білдіп үйретіп тұрғалары олардың. Ал тойға келіп, айт деп ас ашап, ішкі ішсең, сен тойдың не марқын көрейіксің ау. Тойға әдем ойнамаға, күлмеге, қуанмаға, әдемдерді көрмеге, өзін де басқаларға көрсетпеге келеді. Той халықпан болады, сол халқың біреуі сенсін. Сен томаң, томаң етіп, құрсағыңның қайғысын шегіп тұрсаң, сеннен тойға не мәне болаяқ? Еректен қараған әдем, «Я, бұл біреу не беп томаңлайды ау, аш жерден келген болар деймін» деп, айтаяғына да сөз ео. Солды да, тойға барсаң, непсіңді тыйып білмеге керексің. Тойға келгенлер де, қай ерге етсе, сол ерге отыра қоймайдылар. Әрбір келген әдем ясына көре отырады. Біреу де саспайды, біреу де адаспайды, әр кімі де тиісі орынын табады. Отырғанлар өз араларынан бір әдемді тамада етіп айырадылар. Тамада тойды жүргізеді, нызамды тұтады. Бұлай айтқанда, ол отырған әдемдерге жауаплы болады, сөйтіп той басланады. Бас болған ерде шырыш бұзылмайды, той торқырап озады. А сөйлегі тойларша? Сөйлегі тойлар ала бұрқасын болып, ішкімен озадылар. Тойға келген келінді де көрмейді, оға тілек тілеп те білмейді. Алдын тілексіз той басламай таған болған. Бұлайда мен атамнан есіткен тілек сөздерді әкелейім. Яңы түскен келін кең болсын, ақылы толы айға тең болсын. Хайырлы аяғы мәңкірсін, бәрінде сыйлап білсін. Жүрек атлы болып жүрсін, дүния зауқын сүрсін, өркөні өрлеп яйылсын, үй әйелі байысып. Қоразлары шулап шақырсын, балалары қунап бақырсын, қартқа ясқа елім болсын. Сөзгі шебер, тақпақшы әдемдердің айтқанларына, ерларына халық сұқланып тыңлаған. Сөйтіп тілек тіленіп, яқшы сөздер айтылынып, той өз жорығыман ыспайы болып озған. «Буйратлар» деген информация музыкалық программадың соңында үш жігіт ақында тау ертегіде де таламаға боласыз. Ақылы бір таулыдың болған дей үш ұғылы, бірі-бірінен артық ыспайы ем ақылы. Үйкөніне атасы берген болай маслағат, құллық болса берп ысла, айта болсаң дұрыс айт. Қағытсыз ем кәлемсіз, язып-сызып ол болған. Бір күн өтпей ер сөзсіз, бәрі оға юырған. Ортаншы олында ол үйреткен егіз атқа. Яша-яша күшті бол, тек берілме маразға.
ол йолларда ясаған, үй тамында қалаған, иер салса атқа ол мінмей тұрып юырған. Кейім тігіп те білген, әру етіп шаш алған, бәрінен де озаған темір ұстасы болған. Кішке ақта айтпай қой, егіт болған бір сабыр, сүйсе қайғы болсын той, болған бірге атасы. Дүниямыз бұзылған, әр мүйісті бір дұшпан, есін басын ейіп халқ, тұрған яуға бір болып. Елін көрін сақларға, ниетлері ақ болып, қайғы келген атаға, ол қараған ұлларға. Әр кіміңіз егітсіз, бүгін елге керексіз, айтқан үйкен ұлына, сөз болмасын босына. Әдемлерге көмек ет, мініп таудың басына. Әр ауылда, әр үй аман тұрсын, сау тұрсын, елғаларда ағып су, әру аңлар айтылсын. Мініп атқа егітлер, мұңлап еніп кеткенлер, ұста қолы біреулер, қылышларда еткенлер. Атасы кішкейіне сұслы көзім қаратқан, саға яным сені мен сүйіп өзім яратқан. Ұр дұшпанын қырып сал, қайғы келсін өзіңі. Мініп атқа йолым ал, қарайда кет көзіме. Аңшылап та екеуі көп затларды ыслаған, қысы язы теңізге балыққа да юырған. Сауыт алса ол қолға қалтыраған саплары, дұшпанға көз қаратса бетін япқан баяғы. Биік таудың өзі де қарағанлай құм болған, сілкіп қолын еберсе ескен күшлі ел туған. Қылышын ол қайраса, ялын ұшқан ян яққа, қол көтеріп қараса, халқ яйылған тараққа. Ел артыннан ел еткен, келіп қала язлықта, яшаудың жолын кесе, сансыз болған дұшпанда. Юрттан юртқа дұшпанлар, яйылады яйыла, қолларында созалар, түскен затты алмаға. Аулақларға от түссе, янып сөні үй есік, көрінмейді термеде бала ятқан бір бесік. Тауға хабар яйылған, тұрыңыз сіз, инсанлар. Сіз «Бұйратлар» деген информация музыкалық программады тыңладыңыз. Соныман бүгінгі сөйлеуіміз бітеді. Сенсіз сүйгенім айшы яшайма, тумағанда еш сені мұтайма. Яшап елімді қасында болмаса, басқаға айтшы ялған айтайма. Сүйімсіз толы яшау болама, сусыз ерлерге шешек атама. Қанатсыз құслар айтшы сен маға, көке ұшама, көке ұшама. Алыста сен тұрып, азапларға салып, неге айтшы бек қинайсын? Ойлай, ойлай арып, күндір ялғыз қалып, есімнен сен ештаймайсын. Гүлі баларым, таза ойларым, сені сүйдім, мен дарманым. Гүлі баларым, менім сырларым, ет алмаған, сен алмаған.